Бәйтерек ауданында грек-рим күресінен ксро спорт шебері Алексей Пономаровты еске алуға арналған ашық турнир өткізілді. Батыс Қазақстан, Атырау және Ақтөбе облыстарынан келген балуандар боз кілемнің шаңын қақты. Еске алу турнирі осымен үшінші мәрте жар шалауын көтеріп отыр. Бұл жолы оған қатысып, өз шеберліктерін көрсетуге ниеттілер қатар артқан. Барлығы 11 команда құрамындағы 230 жасөспірім өз салмақтары бойынша кілемге шықты. Қарсыластарын айқын басымдықпен ұтып, топтан оза шапқандарға ұйымдастырушылар атынан түрлі сыйлықтар мен грамоталар табыс етілді. Айту керек, біздің облыс палуандары үшін бұл іріктеу турнирі болды. Үздіктеп танылғандары құрама сапына алынады. Олар грек-рим күресінен жасөспірімдер арасында өтетін республикалық біріншілікте ақ жайықтың намысын қорғайтын болады.